Şariqatta ülken 5 farz var ya. Şariqatta ne? Ülken 5 farz var. Mine sol ülken 5 farzın en alğaşkısı ol ne? Ol Allah'a iman keltiru. Jalpı ol ülken bir dünye. Bırak bükül sol amaldarının barlığı özünün tömendegi jağanday 4 farzın barlığının kabul boluğunun şartı ol en birinci farzın boluğu. Yani kez gelgen amal onun kabul boluğu şartı bolat. Sol kabul boluğu şartının en birincisi ol ne? En birincisi iman. İmansız jasalıngan hiçbir dünya Kudaydın alında kabul emez. İmansız jasalgan hiçbir dünya Kudaydın alında ol ne ol kabul emez. Al iman men jasalgan kişkentay gana amal ol Kudaydın alında Allah'ın alında öte ülken nelerge jetkizet? Ülken siyapatlarga jetkizet. Sorak nanday, bizden kişkentay umramız kajılıkka jatama jatpayma. Ne bulmasa bizde barğandan keyin kajeke kajeke deyip atayt, sol kajeke deyip atalı ol durus pa degen siyaqtı sorak bol. Biz kazır sorak seyip atırk, gali bastılgan jok negizge bağız. Nanday nerse, dəl sol aytayın, nege bu 5 farzdan bastadım? Ötken sol 5 farzın ekinşisi ol ne? Ekinşisi namaz oku. Üçünşisi ne? Üçünşisi? Üçünşisi zeket beru. Törtünşisi oraza ustav. Besinşisi ne? Qajılıkka baru. Birinşisi iman keltiru boldı. İman keltiruden kiyingi namaz, oraza, zeket, qajılık. Bul törtevinin törtevi. Bul törtevde ekiden bölüp qarastırsak boladı. Yani bul törtevinin farzları var, nəpildere var. Kez gelgen osu 4 farzın farzları var, nafilleri var. Meselen namazın farzları var. Meselen tang namazının 2 rakat farzı var. Besin namazının 4 rakat farzı var. Asır namazının 4 rakat farzı var. Şam namazının ne 3 rakat farzı var. Yani farzlarda farzlar. Dəl sol siyaqta onun neleri var, nafilleri var. Yani tang namazının 2 rakat sünneti var. Besin namazının 4 rakat 2 rakat sünneti var. Asır namazının aldında bekitilmegen 4 rakat sünnet var. Şamdan kiyingi 2 rakat sünnet var. Quftandan aldıngı 2 rakat sünnet var. Degen sekilde ne? 2 rakat 4 rakat sünnet var degen sekilde neler nafilleri var. Endi qarangız. Namazın farzları var, nafilleri var. Dəl sol siyaqta ondan keyin üçüncüsü ne? Zekat. Zekatın da nesi bolat? Zekatın da farzı bolat, zekatın da nesi bolat? Nafili bolat. Zekatın farzı ol ne? Kimnin mal dünyasının mölçeri 1 milyon 300 000 tengeden joğarı bolsa, jäne ol 1 yıl boyunda onun abarotunda bolatın bolsa, onda ol 1 yılına bükül mal dünyasının 41, yani 2.5% alıp kimlerge beru kerek bolat? Kedi kepşiklerge beru kerek. Bul farz. Al dal sol farz zekatın nesi bolat? Nafili bolat. O ne dep ataymız biz? Sadaka deyip atayımız. Zekettin farzı zeket deyip atalat, nafili ne deyip atalat? Sadaka deyip atalat. Namazın farzın farz namaz deyimiz, nafili ne deyimiz? Sünnet namaz deyimiz, mustahap namaz deyimiz, sünnet muhakkada namaz deyimiz, sünnet gayrı muhakkada namaz deyimiz. Al endi 5-ci ne oldu? 4-ci oraza. Orazanın nesi var? Farzı var. Ramazan ayında tutatın 30 gün oraza. Jäne sol orazanın nesi var? Onun nafili var. Yani düysenbi, bisenbi günkü ustaytın oraza, aydın her bir 13'ü, 14'ü, 15'ü günkü ustaytın oraza. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet kılıp ustağan orazaları. Nafili var. Yeni nesin içine geldik? 5'e geldik. 5'te ne var? 5'te kajlık. Kajlıktın farzın, kajlık deyip ataymız. Nafili ne deyip ataymız? Umra deyip ataymız. Kajlıktın farzı, yani her bir yılda tek kana ayt namazı, yani kurban ayt namazının vaxtında Zulhijja'nın əvvəlgi kündüründe gana orındalatın, Zulhijja'nın əvvəlgi 10 kündüründe gana orındalatın janada amaldı, onu ne deyimiz? Kajlık deyimiz. Kajlıktın onun sünneti, onun nəpili ne bolar deyken, ol umra boladı. Umra arnay bir vaxtı jok, жылдын кез келген убактында не істей береді оны адам оны не орындай береді. Енді бірақ мен умра жасасам мен қажы атанам ба деген сияқты сұрақ туындайды. Мәселен мен фарз намазының 4 рәкат, 5 намазының 4 рәкат фарзын оқымадым, сүннетін оқыдым. Мен 5 намазының 4 рәкат фарзын оқығаным есептелінем ба? Есептелінбеймін. Дәл сол сияқты үлкен қажылық жасамаған адам ол умра жасағанымен ол қажы деп не қылмайды? Қажы деп есептелмейді. Ол қажылығы оның мойнынан түспейді. Бірақ халықтың арасында, мынау бір жаңадай неге барып келген ғой, Меккеге барып келген ғой, бұл жаңадай қажылық жасапты ғой деген сияқты сөз неғып кеткен, кеңінен тарап кеткен. Сол үшін де умраға барып келгендерді не деп атайды? Қажеке деп атайды. Бірақ әсілінде ол қажы болды ма? Жоқ. Ол тек қана тура фарздың, намаздың фарзын орындаған секілді, ненің қажылықты, намаздың нәпілін орындаған секілді, қажылықтың да несін орындады? Нәпілін орындады. Егер де бай адам болса, мойнынан қажылығы түспейді. Бай болса да, кедей болса да, ол қажы не қылмайды? Атанбайды.
Бірақ енді халықтың арасында бұл қажылыққа келу, бұл омраға келу, бұл оңай тірлік болмағаннан кейін халық көбінесе бұны не деп атап кеткен? Қажеке, қажеке деп неғып кеткен, атап кеткен. Және де бұл омраның жаңа арнайы бір уақыты жоқ. Жылдың кез келген 12 ай бойына не қыла береді бұл? Орындала беретін бір амал. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде омра мен омраның арасындағы күнәлер кафарат болады дейді. Яғни омра жасаған, шынайы омра жасаған адам Аллах тағала оны Құдай үшін жасаған болатын болса, онда ол омрасы сол адамның осы уақытқа шейінгі жасаған күнәсін не істейді дейді? Кешіреді дейді. Бірақ шарты бар. Кез келген күнә, мәселен намаз оқса күнә кешіріледі дейміз, ораза ұстаса күнә кешіріледі дейміз, дәрет алса күнә кешіріледі дейміз, зекет берсе күнә кешіріледі дейміз. Бірақ оның несі бар? Оның шарты бар. Кез келген амалды жасаған кезде ол күнә кешірілуі үшін, күнә кешірілуі үшін ол біріншіден ол амалды шынайы Аллаһ үшін жасау керек. Екіншіден ол күнә үлкен күнә болмау керек. Амалдар, күнәләр өзде ішкен жалпы күнәләр негізі бөлінбейді. Бірақ ғұламаларымыз осының Құрандағы қатты қайтарылған, не болмаса Құранда оны мен тозақпен сүйіншілеген, не болмаса Құранда оны лағынеттеген, не болмаса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадистерінде қатты қайтарған, не болмаса пайғамбарымыз істеген адамын лағынеттеген күнәләр болатын болса, ғалымдар бұндай күнәләрді үлкен күнәләр деп атайды. Үлкен күнәләр деп атайды. Ал енді бұдан бөлек күнәләрді не дейді? Кіші күнәләр деп атайды. Намаз, ораза, зекет, умра, қажылық деген сияқты амалдар адамның үлкен күнәсін кешіргізе алмайды. Жарай ма? Амал адамның істеген үлкен күнәсін не қыламайды екен? Кешіргізе алмайды. Қандай күнәлер кешіріледі? Кішігірім күнәлер кешіріледі. Онда менің істеген үлкен күнәлерім қалай кешіріледі десе, Аллах оған не қыл дейді? Тубу илаллах тәубатан насухан дейді. Аллаға не қыл дейді? Шынайы тәубе қыл дейді. Дәл осы жерде тағы да бір тоқтаймыз, шынайы тәубе деген не екен деп айтамыз. Не ол шынайы тәубе деген? Аллах Құранда айтты: "Я айюхаллазина аману тубу илаллахи тәубатан насухан" деді. Ей Аллаға иман келтірген момындар, не қылыңдар деді? Аллах Тағалаға шынайы тәубе қылыңдар дейді. Не ол тәубе деген? Қарапайым халық тәубе деген сөзді әшейін тәубе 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 деген сөз деп ойлайды. Тәубеттік тәубеттік деп ойлайды. Бірақ тәубе деген нәрсе менің аузымнан шыққан тәубе деген сөзбен бола ма? Жоқ. Біз осы жерге келгенім жолда келатқанымыздан бері автобуста да өзіміздің группаларымызға айттық. Кез келген амалдың нелері болады? Кез келген амалдың қағидалары болады. Орындалу қағидалары болады, қабыл болу қағидалары болады. Мейлі ол намаз болсын, мейлі ол ораза болсын, мейлі ол умра болсын, мейлі ол қажылық болсын, бұның барлығының несі бар? Яғни орындалу тәртібі бар, және сонымен бірге оның қабылдалу шарттары бар, шарттары бар. Егер де орындалу тәртібі орындалмаса, ол амал жүзеге аспайды. Және қабыл болу шарттары да амалға аспаса, ол Аллаһтың алдында не болмайды? Қабыл болмайды. Дегім айтқан кезде адамдарымнан сұрақ туындайды. Нұрсұлтан, сен кімсің соншалықты Құдайдың орнына үкім шығаратын? Құдайдың өзі біледі, Құдайдың көзі туры болсын, Құдай қабыл қылсын деп қоя салады. Осы сөз дұрыс па? Қалай ойлайсыз? Мәселен, мен бір амал жасадым да, келді біреу сол амалдың дұрыс емес екендігін айтса, сен қайдан білетінің, бір Құдайдың өзі біледі ғой, Құдайдың өзі қабыл қылсын деп кете беру дұрыс па, бұрыс па? Кеңіз, осыған бір мысал айтайын сізге. Дәреттің қанша фарызы бар? Дәретте 4 фарыз бар. Не істеу керек біз дәретіміз бар болу үшін? Міндетті түрде ол не қылу керек? Бет жуылу керек, қол шынтақпен қоса жуылу керек, сосын басқа не қылу керек? Басқа масқа тартылу керек, аяқ тобықпен қоса жуылу керек. Бұл дәреттің 4 фарызы. Мен екеуміз, сіз екеуміз мәселен барды дәрет алып отырық. Мен отырдым, не қылдым? Бетімді жудым, қолымды жудым, басыма масқа тартқан жоқпын, аяғымды не қылдым? Жудым. Сүйттім де мен бардым да не қылдым мен? Намаз оқыдым. Енді мен намазды ұзақ оқыдым, жылап оқыдым. Сол намазым, намаз болып есептеліне ме менде? Ау? Неге есептелмейді? Мен жылап атырмын ол жерде. Мен дұға қылып атырмын ол жерде. Мен ұзақ оқып атырмын ол жерде. Көрдіңіз ба? Енді мен айтам сізге. Не сен соны қабыл болып, қабыл болмайтын шешесін Құдай ма едің? Деген сұрақ қойылады халықтың арасында. Құдайдың ісін істейтін деген сияқты. Не болмаса мына қараңыз. Мен мысалы намаз оқуға келдім. Намаз оқуға келдім. Қыбыламыз қай жақта қазір біздің қыбыламыз?
мына жақта дек, ну, бір жақта ғой. Алдымызда ма, болды. Мына жақ қыбла деп есептедік. Мына қыбла деп есептедік. Бірақ мен полный бүкіл дәретім бар, жағдайым бар, үстім бар, киімдерім бар, әдемі. Келдім де қыбла мына жақта еді, мен білем қыбланың мына жақта екендігін. Бірақ келдім де не қылдым мен? Былай намаз оқыдым. Намаз оқып отқан кезде бірінші рәкатыма Бақара сүресін бәрін бітірдім. Қараңыз, бірінші рәкатыма Бақара сүресін бітірдім. Яғни ол 2,5 пара. Екінші рәкатымда Әли Имранды бітірдім. Сөйтті намазда тұрып жылап, көзімнен жас шығып, денемнің бәрі су болғанға шейін жылап тұрып намаз оқыдым. Намаз оқып болдым, ассаламу алейкум, ассаламу сәлем бердім. Сөйтіп мен сізден сұрадым, менің намазым қабыл бола ма? Деп сұрадым. Не деп жауап бересіз? А? Мен жылап бірінші рәкатқа Бақараны оқыдым ғой. Бірінші рәкатта Бақара оқыдым, екінші рәкатта Әли Имранды оқыдым. Жылап жатырмын еще, мен сонша ықыласымды Құдай қабылдамай ма? Деген сұрақ туындайды. Жарай ма? Дәл сол сияқты мәселе мен қыбланы емес, келдім де намаз оқып жатырмын. Намаз оқып жатқан кезде бірақ мен руку қылуым керек еді ғой. Бірақ руку қылған жоқпын. Бірақ намазды бағанағыдай сәждеде жатқан кезде жылап тұрып намаз оқыдым. Бірақ не қылған жоқпын? Руку қылған жоқпын. Намазым қабыл бола ма, қабыл болмай ма? Намазым қабыл бола ма, руку қылмасам? Несіне қорқасыр, қабыл болмайды ол. Ол қабыл болмайды. Неге қабыл болмайды? Неге? Мен ықыласпен қылып жатырмын, мен жылап қылып жатырмын. Неге ол қабыл болмайды? Міне көрдіңіздер ма? Бұл не жоқ? Яғни Аллах Тағала намазды орындасаңдар, былай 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 орындаңдар деп айтты ма? Айтты. Дәрет алсаңдар, беттеріңді жуыңдар, қолдарыңды жуыңдар, бастарыңа май сыртыңдар, аяқтарыңды жуыңдар деп айтты ма? Айтты. Ораза, мен мысалы мен ораза ұстайын деп жатырмын. Қараңыз, мен ораза ұстайын дедім де, білем мен чтобы ерте тұруым керек, бірақ жалқауландым. Сөйтіп тұрдым да, тұрсам күн шығып кеткен екен. Бардым да, ішіп жеп алдым да, ниет қылдым, Алланың өзінің көзі торы болсын дедім де, ниет қылдым да, барып ішіп жедім де, кешке шейін ораза ұстадым. Менің оразам бар ма? Жоқ менің оразам. Мен кешке шейін аш жүрмін ғой. Жүре бер. Не болмаса мен Рамазан айы оразаның бір жаңағындай оразаның ауыз ашарға 15 минут қалған кезде бардым да кешке шейін қиналып жүріп 15 минут қалған кезде ауызымды аштым. Сол ауызымды ашқан кезде мен сол ораза ұстаған деп есептелем ба? Жоқ. Көрдіңіз ба? Әр мәселен қара умраға келдік. Не қылдық біз? Умраға келдік. Умрада не бар дедік біз? Ихрам бар дедік, тауап бар дедік, Сафа Марвада жүру бар дедік, шаш қысқарту бар дедік. Мен умраға келдім. Бірақ не қылған жоқпын мен? Мен келдім де, ихрамды кидім де, 7 рет айналдым да, шаршап кеттім дедім де, Сафа мен Марвада жүрген жоқпын. Бөлмеге келдім де, шашымды алдым болды. Мен умра өтеген болып есептелем ба? Жоқ. Әй, сен құдайсың ба? Оны жоқ деп айтатындай соншалық дәрежеде? Деген халықтың арасында адамдарды алдайтын бір не бар? Шайтани бір сұрақ бар. Иә, мен Құдай емеспін, бірақ не үшін онда сен Құдай емес болсаң, неге сен қабыл болмайды, болмайды деп уверен айтып асың өзіңе? Неге? Өйткені сол қабыл қылатын Құдайдың өзі соны солай орындасаң қабылдаймын деп айтқан бізге. Түсіндіңіз ба? Яғни осы амалды былай-былай орындасаң мен қабылдаймын, былай-былай орындамасаң не қылмаймын сенен? Қабылдамаймын. Ондай болса, бұның қабылдап қабылдамауын біз шешіп отырдық па? Жоқ, оны Алла шешіп жатыр. Алла айтты, мынау жаңағындай ауыз жабасың ба, мынадан мына уақыттан мына уақытқа шейін. Өзгерттің ба, ол қабыл емес. Неге жылап істемейсің, неге қиналып істемейсің? Намаз, намаздың ішінде 12 фарыз бар деді ма, 12-нің біреуі орындалмады ма, болды, ол қабыл емес. Қорықпай айта береміз, қабыл емес ол. Неге? Өйткені Құдайдың өзі солай жасасаң қабылдаймын деп тұр.